бесікті, екінші қолымен әлемді тербеген әйел баласы, сұлулығымен дүниені тамсандырып, дарынымен дүйім жұрты таң қалдырудан жалыққан емес. Ал біздің бүгінгі кейіпкеріміздің ізденпаздығының арқасында табысты әйелдердің қатарын көбейтіп отыр. Жалпы табысты әйел менің ойымша өзін өзі қалыптастырған, тәтті балапандарым бар, мен ары қарай күнделікті үлкен биіктерге итермелейтін және де ең басты дөңгелетіп келе жатқан өз ісім бар. Сәлеметсіз бе? Сізге көмектесейін. Не іздедіңіз? Табысты әйел болу үшін менің ойымша ең басты жауапкершілік болу керек. Қараңыз қандай әдемі қызыл түсті. Кейіп көресіз бе мүмкін? Күнделікті құратын менің күн тәртібім болады. Мысалы, балаларымды мектепке алып барамын. Балабақша алып барам, содан кейін мен өз ісіме кірсемін. Декреттік демалыста отырған кезімде неше түрлі ой келеді ғой енді. Тәуелді болғым келмейді ешкімге. Үйде отырып, істейтін жұмыс болса ғой, шіркін деп ойлайтынмын. Сол кезде ақырындап бұйымдар жасай бастадым. Жұмысым енді көп шыдамдылықты қажет етеді. Әр моншақты тігіп отырған кезде неше түрлі ойға кетем. Алдыма бір неше түрлі мақсат қоям сол уақытта. Не болмаса бір мәселе болса, соны шешуге тырысам, жұмысымды жасап отырып. Енді үйдің үлкені болғаннан кейін мен өзіммен бірге сіңілдерімді алып жүрге тырысамын. Оларға мен күнделікті кеңес беремін, күнде кеңес беремін. Уақытты тиімді үнемдеймін. Сондықтан шығар, барлық жаққа, ана жаққа да, мына жаққа да баруға тырысамын. Менің көмекшілерім бар қазіргі уақытта. Сондықтан мен балаларымның қасында көп уақыт өткіземін. Самая красивая, самая любимая. Өмірдегі менің ең бірінші жетістігім бұл ана болу, балаларымның болуы. Бұл ең басты жетістігім деп ойлаймын. Сабырлықты жанына серік етіп, әр қадамын батыл жасай білген ол, шығар белесім мен асар асуым әлі алда дейді.